Назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қарағандына секундына 25 метрге дейін соққан жел бірнеше ғимараттарда шатырсыз қалдырды. Балдардың алдына басына түйін деп қалатқанша, соны акимат қанша рет заявление жаздық, ары жазып отырып болмай отыр. Апасына темір ғой бәрі. Қаламызда ата-ананың қараусыз қалған бала құтқарылды. Оқиға орнына Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментінің жедел құтқару жасағының командасы барып жұмыс атқарды. Қарағандыда секундына 25 метрге дейін соққан жел бірнеше ғимараттарды шатырсыз қалдырды. Осыдан екі күн бұрын болған дүлей жел Кеншілер шаһарындағы мемлекеттік бағдарлама бойынша салынған 10 қабатты үйдің шатырын ұшырып әкетті. Осыдан 6 жыл бұрын салынған 10 қабатты үйдің шатыры жыл сайын тұрғындардың мазасын қашыратын көрінеді. Жаңадан бой көтерген тұрғын үйлердің сапасыздығы бүгінгі күнге дейін өз шешімін таппай жатқан анық. Ермеков көшесіндегі үйдің сыртқы қаңылтырлары жіп келінгендей, салбырап, самалды қылтиманың кірпіштері жоғарыдан төменге дейін құлап жатыр. Тұрғындар әкімшілікке құрылыс бөлімімен өзге де мемлекеттік ұйымдарға көмек сұрап, шағым түсіргенмен ешқандай жауап алмаған көрінеді. Жыл сайын көктем мен күзде өз ылғи құлап тұрады өзі. Қыс бойы да сол істемей қалады, салбырап тұрады, қорқамыз, өзімізге ұлап кетеді ме, бізді қойшы ма, балалар ұлап кетеді ме деп қорқамыз. Сонда жағдай әр бір жерге айтылып жазылды ғой, ешкім қарап отқан жоқ. Қайда жазыңыздар? Әкімшілікке де бұл жазылды, анау пәтерлер кооперативінде де айтылды. Біледі, бәрі біледі. Бұл туралы, бұл мәселе туралы 4-5 жыл болды бұл үйлерге тұрғалы, бәрі біледі. Жауап келген жоқ па? Бірақ ешкім ешқандай шара қолданып отқан жоқ. Балдардың алдына басына түсейін деп қалатқанша соны акимат қанша рет заявление жаздық, ары жазып отырып болмай отыр ғой. Апасына темір ғой бәрі. 69-шы қабаттағы самалдық кірпіштерінің құлап жатқанына 3 жыл болыпты. Пәтер иесі Алтай Кәрімов қауіпсіздік ретінде төтенше жағдайлар қызметкерлерінде шақырып үлгеріпті. Бірақ құрылыс барысында кеткен қателікті жауаптылар өз мойнына алудан қашып, бір-біріне сілтейді дейді тұрғын. Біз прокуратураға жаздық, ГАСК-тан кісілер келді, ЧС-тан кісілер келді. Бәрінің сөзі бір. Я мына балкон құлау керек, бұны істеу керек деп. Біз ЧС-ті де шақырдық, неліктен, өйткені мына 9-шы этаж астында адамдар жүреді, тастар түседі, мына жел көтерілген кезде ана майда кірпіштер желмен алып кетеді. Тек қана мына аулаға емес, тағы да 5-6-10 метрге дейін ұшып кетуі мүмкін, біреудің басына тиіп кетеді деп ЧС-ті шақырдық. Барлығы сол айтып атқаны, істеу керек, істеу керек. Сөйтіп қағазды жазып, бір-біріне қағазды лақтырып, ешкім ештеңке істеген жоқ. Мәселенің анық-қанығын білу үшін қалалық құрылыс бөліміне хабарласқан болатынбыз. Бірақ Жақсылық Рамазанұлының аталмыш үйдің кепілдік мерзімі аяқталғанын айтып, жауабын қысқа қайырды. 2009 ма, 2008 жыл тапсырылған, сондықтан оған жылдық ғана гарантиямен уақыты өткен. Сондықтан ол бізге қарамайды. Аудан әкімшілігі немесе басқа да қала мекемесі сол қарау керек. Бұдан басқа осыдан екі күн бұрын соққан қатты жел кейбір тұрғындардың самалдықтарына да өз зақымын тигізіпті. Сорақысы сол екі күн бұрынғы қатты желден кеткен ақауды қалпына келтіруге асығатын жан жоқ. Ал шыдамы шегіне жеткен тұрғындар кезекті дауыл болса баспанасыз қаламыз деп қорқып отыр. Айман Зағатай, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда ата-ананың қараусыз қалған бала құтқарылды. Оқиға кеше кешкі сағат 7:30 шамасында болыпты. Бұқар Жырау даңғылының 56-шы үйінде жалғыз қалған 4 жасар балған бала анасына бірнеше сағат есік ашпаған. Хабар түсе салысымен оқиға орнына қарағандылық құтқарушылар 10 минут ішінде жеткен. Үйдің есігін ішінен жауып алған қыз бала ұйықтап қалған көрінеді. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері осындай оқиғалар тәулігінде бірнеше рет қайталанатынын айтады. Осыған байланысты олар ата-аналарға өз балаларын қараусыз қалдырмауды өтінеді. Төтенше жағдай департаментінің кезекші бөліміне көптеген жағдайда мынау есіктің жабылып қалғаны және балалардың үйде қалып қойғандығы жайында үнемі бізге хабарламалар келіп түседі. Кешегі күннің өзінде де Бұқар Жырау 26-да бір мекенжайы бойынша үйде 2010 жылғы қыз баланың қалып қойғандығы жайында және қыз бала есікті өзі жауып алып, мысалға есікті ашпай жатқандығы туралында хабар түскен. Оқиға орнына Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментінің жедел құтқару жасағының командасы барып жұмыс атқарды. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар.
жүргізушіге кейім сынған Эмилио ерлер кейім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн, сауда белгілермен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галдек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Теміртау қаласындағы оқу орны өртенді. Ол жақтың республика даңғылында орналасқан колледждің жатақханасында қызыл жалын шықты. Бұл ғимараттың 4-ші қабаттағы 16 бөлменің жиһаздары отқа оранып, сонымен бірге өрт өз зиянын кейбір бөлмелердің самалдықтарына тигізіпті. 4-ші және 5-ші қабаттардан 18 адам құтқарылып, қауіпсіз жерге көшірілді. Ал тілсіз жаудың алдын алуға 5 өрт сөндіру техникасы жұмылдырылған көрінеді. Өрттің пайда болу себептері анықталуда. Республика даңғылы 26-да бір мекенжайында орналасқан оқу ғимараттарының бірінің жатақханасында Теміртау қаласындағы 5-ші қабат пен 4-ші қабаттың ортасында өрт болып жатыр деген хабар түсті. Оқиға орнына, яғни 5 бірлік техника мен Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментіне 18 өрт сөндіруші берілді. Ұлттық бірыңғай тестілеудің өтуіне 10 күн қалды. Соған байланысты облыс әкімі Бауыржан Әбдішев жиын өткізді. Аймақтардағы әкімдермен бейне байланыста өткен отырыста білім бөлімінің басшысы Асхат Аймағамбетов оқушылардың дайындығы мен өту орындарын хабарлады. Облысымызда биылғы жылы 7306 түлек мектеп қабырғасын тәмамдайды. Оның ішінде 5281 үміткер өз бағын сынау мақсатында ұлттық бірыңғай тестілеуге қатыспақ. Бұл көрсеткіш өткен жылдан 1.6%-ға жоғары. Облыс басшысы Бауыржан Әбдішев тестілеудің түлектерге өмірлік бағдар беретінін ескере отырып, аймақ әкімдеріне барлық жағдайдың жасалуын тапсырды. Соответствующих правоохранительных органов. Мектеп табалдырығын аттағалы отырған түлектер еліміздің болашағы. Олардың ОБТ кезінде еш қиындық көрмеуіне мүмкіндік жасаңыздар. Тамақ пен судан таршылық көрмегендер жөн. Жедел жәрдем қызметкерлері де оқушылардың қасында болсын. Қауіпсіздік шараларында ұмытпаған жөн. Түлектердің арасында алтын белгіге үміткерлер де анықталып қойыпты. Олардың саны 222 болса, үздік аттестат алатындар 121 оқушыны қамтып отыр. Тестілеу кезінде оқушының денсаулығы мен қауіпсіздігі үшін дәрігерлер де сол алаңда болу қажет. Асхат Аймағамбетов барлық жағдайдың жіті бақылауда екенін алға басты. Сауықтыру маусымына дайындалу мәселелері білім басқармасы деңгейінде аудан және қала білім бөлімдерінің басшыларымен қатысуымен талқыланған болатын және де 29 сәуір күні облыс әкімінің орынбасары Бисенбай Қуанышұлы Жұмабековтің төрағалығымен өткен селекторлық жиналыста қаралды. Жалпы бұл мәселе біздің бүгінгі бақылауымызда. Оқу бітіріп жатқан түлектерден бөлек жазғы демалысқа шыққан оқушылардың немен айналысатыны да басшылықты мазаламай қоймады. Соңғы қоңыраудың сылдырынан кейінгі 1-ші қыркүйекке дейін олардың немен айналысып, не істейтіндері де белгілі болды. Жазғы мерекелік шараларға 162 мың адам атсалысатын болса, 600-ге жуық демалыс лагерлері мен алаңдар қамтылмақ.
управления СВОД, акимы городов и районов. Әрбір ауыл, аудан әкімдері спортпен айналыспаса да, жастардың денсаулығын нығайту мақсатында шаралар өткізіліп тұру міндет. Жекеменшіктегі лагерлерді мемлекет қарамағына алған дұрыс. Барлық аудандардағы демалыс орындарды тексеріп, мүмкіндігінше елдермен келісімге келу қажет. Мұның барлығы оқушылардың жазғы демалыстарын тек өткізбеулеріне сеп болады. Ұлттық бірыңғай тестілеу республика көлемінде 1 мен 14 маусым аралығын қамтыса, облыс көлемінде 2 мен 6 маусым аралығында өтпек. Мақсат Бисенаев, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев велоспорттан өтетін Азия чемпионатына байланысты дайындықтың мән-жайымен танысты. Аймақ басшысы бірнеше мекеме жетекшілерін қабылдап, шетелден келетін қонақтардың да жағдайын жіті бақылауға алды. 21-26 мамыр аралығында Астанада бастау алатын велоспорттан Азия чемпионаты 27 мамырдан 1 маусым аралығында қаламызда жалғаспақ. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев 29 мемлекеттен 204 спортшы қатысатын жарысқа келетін шетелдік меймандардың жатын орны мен жай-күйіне жауапты мекемелердің дайындықтарын тексерді. Елімізде өткізілетін Азия чемпионаты бәріміз үшін маңызды. Сіздерді жинап отырған себебім де осы. Барлықтарыңызға қатаң түрде келген қонақтарымызды орналастыру мен жарыс алаңдарын көркемдеуді ескертемін. Қауіпсіздік шараларын да бақылауға алған жөн. Елбасымыздың арқасында жетіп отырған жетістігімізді бағалай білейік. Мәдени шаралар мен қала көркемдігі де тақырып ауқымнан тыс қалмады. Тасымалдаушы көліктермен қатар шараның өтуі жайында жарнамаларды насихаттайтын арнайы топ та жасақталған. Жиында дене тәрбиесі және спорт басқармасының жетекшісі Наталья Сухорукова бүгінгі күнге дейін атқарылған шараларды баяндады. Велоспорт жарысына дайындық өз нәтижесін беруде. Сингапур, Сауд Арабиясы, Афганистаннан келетін спортшыларға қала орталығынан қонақ үйлері де таңдап қойдық. Малайзия, Гонконг, Япониядан бөлек Астанамыздан шебер спортшыларда қатыспақ. Арнайы автобустарда қарастырылып қойды. Бюджеттен жергілікті ақша да бөлінді. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев велоспорт жарысына арналған алаңдардың көрермендер мен қонақтарға ыңғайлы етіп жасауды жауапты мамандарға қатаң түрде тапсырды. Ұлттық салт-дәстүр мен рухани құндылықтарға бай мемлекетімізді шетелдіктерге дәріптеп қалу да басты міндетіміз, деді облыс басшысы. Халықаралық деңгейде өткізілетін жарысқа келетін қонақтардың басты аялдайтын аэропорт пен вокзалды да реттеу қажет. Азия чемпионатының елімізде өтуі мемлекеттер арасындағы рөліміздің зор екенінің көрінісі. Сондықтан да бар күш-жігерімізді салайық. Барлық істерді күнделікті тексеріп отыратын боламын. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев жиынды қорытындылай келе, Азия чемпионаты басталмас бұрын барлық атқарылған істерді талқылай келе, жарыс өтетін өңірлерді аралап шығатынын жеткізді. Мақсат Бисенаев, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Қаржы полициясы органдарының 20 жылдығы қарсаңында 20 жақсы іс акциясы өткізілуде. Шара аясында Қарағандының экономикалық және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің 20 қызметкері Жеңіс саябағында қылқан жапырақты ағаш көшетін отырғызды. Жеңіс саябағына құқық қорғау ұйымдары 20 тал 2 аллеяның ашылуына қатысты. Қаржы полициясының қызметкерлері Ұлы Отан соғысы ардагерлерінің құрметіне шырша көшеттерін отырғызды. Аталған іс-шараны ұйымдастырып отырған департамент басшысы тәуелсіздікті қан мен тер төгіп темірдей қуатты санаулы қалған Ұлы Отан соғысының ардагерлері арқасында, дейді. Сосенки новые, прямо вот мы сейчас пришли, аж радости, большое спасибо. Аталмыш акция қаламыздағы жасыл желектер санын арттыруымен де маңызды. 30 жылдан бері тұрып келе жатқан қала тұрғыны да өз ризашылығын жасырмады. Мы проводим департаментом, сотрудниками департамента финансовой полиции сегодня пришли вот именно посадить 20 деревьев в честь в парке Дня парке Победы. Это мы делаем честь наших ветеранов, которые воевали, отстаивали. Страна сегодня празднуют 69-ю годовщину победы в Великой Отечественной войне. Наши соотечественники, наши граждане, которые проживали в Караганде, сегодня их осталось мало, поэтому мы помним их подвиг, честь. Вот, благодаря им мы сегодня трудимся, живем. Батырларымыздың жасалған ерлігі туралы естелік сақтау батырлығын құрметтеу әрбір адамның міндеті, дейді ұйымдастырушылар. Отанымызға деген сүйіспеншілікті келер ұрпаққа осындай үлгі көрсетер әрекеттер әр дайым көш үстінде болғай. Айман Сағатай, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші қарағанда телеарнасы.
Жақында аудандық мерейлі отбасы байқауының жеңімпаздары марапатталды. Дәстүрге айналған республикалық сайысқа өнегелі жанұялар атсалысты. Қашанда көпбалалы қазақ отбасы ұйымшыл, бауырмал, үлкенге сый, кішіге ілтипат көрсеткіш қасиеттері басым болып келеді. Дәл осы ұлттық құндылықтарды өскелең ұрпаққа дәріптеу негізінде бастап алған жарыс жеңімпаздарын Нұра ауданының жеңімпаздарын Бексұлтанов құттықтап марапаттады. Аудандық мерейлі отбасы байқауына кентінде ауылынан қазақ күресі мен самбодан әлем чемпионаттарында ел намысын қорғап жүрген Ахметовтер отбасы қатысып, бірінші орынды иеленді. Шахтер ауылын таныстырған Ескеновтар жанұясының бес саусақтарынан өнер тамған, сол таланттарының нәтижесінде олар екінші орынды қанжығалады. Сонымен қатар үлгілі әулеттердің отаналары марапаттау рәсімі соңында қойылған сауалдарға тапжылмай жауап қайтып, ақ тілектерін ақтарды. Салтанатты жиын барысында аудандық өнерпаздар әннен шашу шашып, елдің қошеметіне бөленді. Жеңіс шегінен көрінген әр отбасы облыстық байқауда аудан намысын қорғайды. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.